Париждегі саяхатты жалғастырамыз. 20-шы ғасырдың басындағы Мулин Ружға соғып, тағы бір ессіз махаббаттың ескерткішіне айналған әнді тыңдайық. Бұл жолы біздің гид Айқын Төлепберген. Гаку, гай, гаку, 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 игиго. Игигигиго, гагаго, гаку, гай, гаку. Шыны керек, кішкентай кезімде әнші боламын, сахнаға шығып ән айтамын, концерт беремін деп ойлаған жоқ. Өмір өз алып келді мені, өз сахнаға шығарып жіберді. Айқын, айт деп сөйтіп мен деді, қошеметке бөлендім. Қызық жағдай, әншілік мен үлкен септігін тигізген ол қыздар қауымы. 16 жасымда бір вечерге барып, досым гитараны алып әнді айта бастады. Ән айтып отыр, сөйтіп қарап тұрсам, вечерде отырған 5-6 қыздың бәрі қасына жолап. Асланды әнді айтып берсін, ана бүйтші қандай күшті. Сен Асланды келесі күні шақырып алдым, Асланды үйретші мен гитараға дедім. Мен дауысым бар екен білемін де, бірақ ана әндер жаттау керек, гитара үйрену керек. Сөйтіп көрсетті, сөйтіп бір айдың ішінде бір 4-5 ән үйреніп алдым да, келесі вечерге барғанда Асланды бір ән айтты да, сен берші дедім. Гитараны рың деп әнші отырған қыздардың бәрі маған жабыса кетті. Сондықтан ол да бір септігін тигізді. Сөйтіп жүріп, сахнада 13 жыл қалай жүргенімді байқамай қалдым. Ал қазір музыкасыз, әнсіз, сахнасыз мүлде өмір сүре алмаймын. Музыка мен үшін қазір өмір. Бүгінгі орындайтын әнім Мулин Руж мюзиклінің Come With Me деген әні. Бұл ән негізі андай вокалды көрсететін ән емес, бұл сезімді көрсететін ән. Сондықтан өзімнің сезімімді барынша көрсетуге тырысамын.
Қазақстан, Айқын, қошеметтеріңіз. Махаббат мекенін аралатты бізге. Айқын, саған осы мюзикл жанры ұнайтын бет? Негізі мюзикл жанры дәл осы Мулин Руш көңілімен шығатын мюзиклдардың бірі, себебі махаббат туралы, осы өнердегі адамдар туралы. Бұл әнді өзім жүрегіме жақын ән, жақсы көремін бұл әнді, бірақ кішкене екі адам айтатын ән, сондықтан кішкене қиындалды басын. Негізі Николь Кидманды жақсырақ орындаған сияқтымын Эван Макгрегорға қарағанда. Бұл әнді бүгін бірінші рет орындап тұрсың ғой жалпы, иә, өміріңде. Жақсы, енді қаздар алқасының пікірін білейік. Хакан бей. Айқын, тебрик ediyorum. Құтты болсын, Айқын. Өте керемет орындап шықтың. Бұл күрделі әндердің бірі. Бірақ сен мүдірмедің. Бізді құтты Парижге апарып келгенде болдың. Тамаша сезім сыйладың. Көп рахмет. Әлі де сені бақылаймын. Жарайсың. Саған сәттілік тілеймін. Görüyorum ve takipçisi olacağım. Teşekkür ediyorum. Фердинанд Салах. Прекрасно, конечно. Верхам не понравились. Тамаша әрине, жоғырғы ноталарың ұнады, соңғы нотаны қоюың ұнады, иірімдер тамаша шықты, сәтімен болды. Ең бастысы сол дұрыс аяқтауда ғой, ал жалпы алғанда жақсы образ жасадың. Сен тамаша сурет сияқтысың. Ал даусын көркемдеуші бояулар, олардың бәрі бүгін өз орнында болды. Парвин айтпақшы, кейбір бояулар араласып кетіп жатады. Бірақ сен бүгін бәрін өз орнына қойдың. Ноталар өз орнында болды. Дыбыстар әдемі шықты. Даусыңызды сақтаңыз. Дыбыстар әдемі шықты. Рахмет, құрметті қаздар алқасы пікірлеріңізге. Айқын, саған да рахмет. Енді Камшат сені арғы бөлмеде күтіп тұр. Айқын, сенің бұл жақта тосудамыз, қошемет, иә? Керемет қолдау. Жанкүйерлер енді сөзсіз өте-өте көп, иә? Айқын. Жалпы бұл мюзиклді әрине сен көрдің. Бір сәт қиялдасақ, Айқын, егер де сенің бүгінгі көрсеткен өнеріңді шетелдік продюсер көріп, тамашалап, Мулен Руждың жаңа нұсқасына шақырса, бірақ соның ішіндегі жағымсыз кейіпкер Дюктің роліне шақырса, сен келісер ме едің? Енді актер әнші болғандықтан шақырса, кез келген образды жақсы ұстай аламыз деп ойлаймын негізі. Мұрт жабыстырып, Дюк болсаңда балалы алар едім деген ойдамын негізі. Бұл енді бүгінгі орындау жөнінде айта кететін болсам, басы сәл кішкене қобалжу болды. Басында бір-екі жерінде әйтеуір қиналдым да, бірақ кейін себебі басы төменді деп айтасың, соңында деген маған ана жоғарғы айғалайтын ноталар жеңілдеу беріледі, төменгі дегеніне көр. Сондықтан басы қиында болды да, соңы жақсы әйтеуір алып шықтым деп ойлаймын. Рахмет, Айқын, жүр орныңызға.